Коронавирус инфекциясынан қаупы қайта артып, үкімет басшысы Асқар Мамин мемлекеттік шекарада бақылауды күшейтуді тапсырды. Бұл туралы Қазақпарат хабарлады. Жалпы санитарлық-эпидемиологиялық жағдай бақылауда, ауруханаларда орындардың жүктемесі 25% және жансақтау бөлімдерінде 21% құрап отыр. Елорда, қызыл аймақта вирус жұқтырғандар саны азаймай тұр, деді үкімет басшысы. Оның дерегінше бүгінгі күні 2 миллион 800 мыңнан астам адам бірінші компонентті, 1 миллион 700 мыңнан астам адам екінші компонентті салдырды. Елордада коронавирустың дельта штамына тән мутацияның ықтималдылығы анықталып отыр. Оның таралу жылдамдығы өте жоғары, жылдам өршейді және салдары анағұрлам ауыр. Мемлекеттік шекарада бақылауды күшейту керек. Осы ретте санитарлық-эпидемиологиялық талаптардың қатаң сақталуына және вакцинация қарқынының өсуіне баса назар аудару қажет, деді Асқар Мамин.